Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстан елдеріндегі туберкулез ауруы трансшекаралық бақылауға алынады. Яғни елімізге келетін еңбек мигранттарының денсаулығы жіті қадағаланады. Бүгін Астанада көші-қон және туберкулез атты халықаралық кездесу өтті. Өз елінде екі қолға бір күрек таппай, Қазақстаннан нәпақа іздеп келетіндер арасында ауруға шалдыққандар аз емес. Соңғы 10 айдың өзінде 177 мигранттың осы дертпен ауыратыны анықталған. Қазір олардың барлығы емделіп жатыр. Осы азаматтардың емдомына қазынадан шамамен 16,5 миллион теңге бөлініпті. Туберкулезбен аймақтық деңгейде бірлесе отырып күресу біз үшін өте маңызды. Жыл бойы жүргізілетін тиімді қарым-қатынастың нәтижесінде туберкулезді трансшекаралық бақылау бойынша екіжақты келісім жасау көзделіп отыр. Бұл құрт аурумен күресуде ұзақ мерзімді тетіктерді енгізуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Көрші Өзбекстан елінен науқастар саны көп бізде, сонымен қатар Қырғызстан елінен көбейіп келе жатыр. Негізі жалпы елдердің осы 177 науқастың жан-жақтан келген, оның ішінде Ресей Федерациясы да бар, Қытай халқы да бар. Маңғыстау өңірін алатын болсақ, ар жағында Түркменстаннан келген адамдар көбірек тіркеледі. Туберкулезге шалдыққан науқастарды арасындағы сараптама жүргізілді. Олар біздің елімізде 3 айдан астам, 6 айдан астам еңбек еткен.